Сәлеметсіздер ме, құрметті ағылшын тілін үйренушілер, оқушылар, студенттер. Назар аударсаңыздар, бүгінгі біздің 4-ші сабағымыздың тақырыбы she, he, we деген сөздерді қалай дұрыс дыбыстау керек деген тақырыпқа тоқталатын болсақ, ал кеттік. Шыны керек, құрметті ағылшын тілін үйренушілер, қарасаңыздар, she, he, we дегенді кейбір жағдайда біз he, we деп басқаша оқимыз. Бірақ біз неге и деп оқимыз, неге ш деп оқимыз деген сұрақтарға тоқталатын болсақ. Енді қарасаңыздар, s пен h-дің қосындысы екеуінің ш деген мағынаны білдіреді, яғни дыбысы, she деп айтамыз. Мына и деген алфавит бойынша қалай оқимыз, A, B, C, E деп айтамыз ғой, сондықтан и деп оқимыз. She, he, we. Түсінікті деп ойлаймын. Яғни ол мына қыз балаға, мына ұл балаға біз деген мағынаны білдіреді. Енді қарама-қарсы мына сөздерге назар аударсаңыздар, мына бірінші осы үш сөз she, he, we деген ол ашық буында тұр. Неге? Өйткені дауысты дыбыстан аяқталып тұр. Ал жабық буын деген не? Яғни бір буыннан тұрады және ол көбінесе бір немесе екі буыннан тұрады. И деген әріп, яғни екі дауыссыз дыбыстың ортасында тұрып, и, ә деген дыбысты білдіреді. Енді оқып көрейік. Bad, red, helmet. Түсінікті ғой. Біз никогда былай, ешқашан былай оқымаймыз. Beat деп, немесе read деп, бұл жерде read деген басқа мағына білдіреді. Яғни дәл осы сөзді кездесетін болсақ, red деп оқимыз. Неге? Себебі өйткені екі дауыссыз дыбыстың ортасындағы и әріпі ә деген дыбысты білдіреді. Ал енді құрметті ағылшын тілін үйренушілер, мына төмендегі сөздерді оқып, қалай оқылады, соған назар аударып, маған төменге комментарий ретінде жазып, айтып, жіберіп көрсеңіздер. Мен қате болса, қателеріңізді дұрыстаймын, ал дұрыс болса, тамаша деген белгісін қоямын. Жақсы, рахмет.